Так, бізде Жадыра. Жадыра қазіргі таңда косметолог, спирулинаны ішіп жүр, бірақ көбінесе маска жасайды екен. Жадыра, сіз масканы қалай жасайсыз спирулинамен и неше ай жасап жүрсіз? Бір айдың шамасы болды. Саламатсыздар ма? Масканы бір айдан бері қолданамын. Чисто маска, маскаге ғана қолданамын, ешқандай ішпеймін. Екі таблетканы еземін жылы суға, басқа ештеңе араластырмаймын, жұмыртқа, қаймақ, ондай ештеңе. Чистом виде өзін жағамын. 5-10 минутта бетім құрғайды. После эффект уже сразу видно, қыздар, эффектісі сразу көрінеді. Басында мен тек аптасына бір реттен, екі реттен жасап жүрдім, қазір уже жиі жиі жасаймын. Ешқандай побочный эффект жоқ. Отбеливание прям, неге, шелушениеге жақсы. Рекомендую, қыздар. Аха, ем болсын, Жадыра, рахмет. Өте әдемісіз, сұлусыз, бетіңіз күшті болып тұр.